Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Студияда дормада әріптесім Самал Жантемір. 20 наурызда өтетін парламент сайлауына қатысу үшін елдегі 4 партия өз үміткерлерінің тізімін орталық сайлау комиссиясына ұсынды. Атап айтсақ, Нұр Отан партиясы бұл жолы да 127 кандидат ұсынып отыр. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы 19. Қазақстан коммунистік халықтық партиясы 22 және Ақ жол демократиялық партиясы 35 адамнан тұратын тізімін тапсырған. Ал барлық деңгейдегі мәслихаттардың сайлауына келер болсақ, солтүстік Қазақстан, Қарағанды және Қостанай облыстарының азаматтары белсенділік танытуда. Аталған аймақтарда өзі-өзі ұсынып жатқандар да көп. Республикада мәслихаттар депутаттығына 2865 үміткер ұсынылып отыр. Олардың ішінде облыстық Астана және Алматы қалалық мәслихаттарына 324 үміткер, аудандық мәслихаттарға 2015 үміткер, қалалық мәслихаттарға 526 үміткер ұсынылды. Айта кететін бір мәселе, бұл ұсынылған үміткерлердің басымы өзін-өзі ұсынған азаматтар болып отыр. Қызметтен босап қалған адамға бұдан бұлай жұмыспен қамту орталығы 10 күн ішінде көмек көрсетуі тиіс. Егер осы уақыт аралығында екі қолға бір күрек табылмаса, ол кісіге жұмыссыз деген статус беріледі. Бүгін Сенатта осы мәселені қамтыған заң жобасы таныстырылды. Жаңа құжаттың жаңашылдығын түсіндірген денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова оның сапалы еңбек нарығын құруға бағытталғанын атап өтті. Заң жобасын дайындау барысында халықаралық еңбек ұйымының негізгі қағидалары қаперге алынып, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының тәжірибелеріне баса назар аударылған. Жоба қолдау тапса, бала күтіміне байланысты демалысқа шыққандар, мүгедек баласын бағып отырған аналар және жеке қосалқы шаруашылықпен айналысатын тұлғалар өзін-өзі жұмыспен қамтығандар емес, жұмыссыздар санатына жатқызылады. Мұнымен қоса, бұдан былай өзі пайдалану үшін өнім шығаратындар да әлеуметтік және мемлекеттік қолдауды талап ете алады. Оқуға баратын болса, мамандығы жоқ болатынбыз, толық оқуға мәселен қазір профессиональный колледждерге 343 мың теңге жылдық оқу 19 мемлекет төлейді. Стипендиясы қазір биылғы 2016 жылдан бастап 22 мың теңгенің көлемінде оны мемлекет төлейтін болады. Және егер де бір ауданнан екінші ауданға барып, бір облыстан екінші облысқа барып оқитын болатын болса, оның жататын жері, жағы, барып келетін жол қаражатын бәрін мемлекет төлейтін болады. Нұрлы жол бағдарламасының жүзеге асырылуы Атырау облысының көлік қатынасына жалпы инфрақұрылымның дамуына соны серпін береді деп күтілуде. Еліміздің бас өңірін Ресеймен байланыстыратын Ақтөбе, Атырау, Астрахан күре жолы жөнделсе, тек ішкі қатынас қана емес, транзиттік тасымалдың да көлемі артады. Күре жолдан нәпақасын айырып алыс сапарға аттанатын жүргізушілер қазірдің өзінде табыс табамыз деп құлшынып отыр. Жол азабы, көр азабы деген мақалдың мәнін Атырау Астрахан арасын автокөлікпен жүріп өткен адам анық пайымдайды. Республикалық деңгейде делінетін бұл жолдың аты затына сай емес. Ауыр көліктің астында жаншылған асфальттың ортасы толқын болып көтерілсе, шет жағы жемірліп, жойылып барады. Бұл автокөлік қозғалысын қиындататынын өз алдына көптеген апатты жағдайлар орын алуына себепші болып отыр. Осы жол осыдан 30-35 жылдай бұрын салынған. Осыған шейін күрделі жұмыстарға ақша бөлінбегендіктен тек ағымдағы жөндеу күтіп ұстау жұмыстарымен ғана ұсталып келді бұл жол. Күре жолдың Ақтөбе бағыты да сын көтермейді. Мақат пен Мұқыр елді мекенінің арасында асфальт мүлде жоқ деуге болады. Салдарынан Атыраудан Ақтөбеге қатынайтындар мыңдаған шақырым айналып, Орал қаласы арқылы жүруге мәжбүр. Енді биылдан бастап қолға алынған нұрлы жол бағдарламасы осы өзекті мәселенің оң шешілуіне ықпал етпек. Ұзындығы 552 шақырымдық жолдағы күрделі жөндеуді жеделдету үшін 10 бөлікке бөлінген. Жұмыс биылғы сәуірден бастап қолға алынбақ. Төрт бөлігі осы 16 жылдың бірінші жартысында бітеді, 6 бөлігі екінші жартысында бітеді. Алғашқы жұмыстар Ақтөбе бағытына қарай жүреді, Мақат Сағыз орталығына қарай, Ақтөбе шекарасына шейін. Ақтөбе Атырау арасындағы жол іске қосылса, жолаушыларға да сапар сынағы жойылары анық. Бұл жолдың тезірек жөнделуін әсіресе жүк тасымалдаушылар асыға күтуде, себебі олар уақыттарын үнемдеп табысқа кенелеріне сенімді. Идет затраты больше на ГСМ, потому что
постоянно притормаживаешься, ускоряешься. Үнемі қыбырлап жүргесін, жанар жағармай шақ келмейді. Ал жолдағы ойықтар көліктің қозғалысына күстіреді. Біздің көліктер әр сапарға шығып келген сайын жөндеуге тұрады. Бұл дегеніңіз компания үшін артық шығын. Енді жол жөнделсе, ол шығын 1,5 есеге азайып, жүк тасымалы 2-3 есе артар еді. Бағдарлама бойынша күре жол жөнделіп, 90 өткел мен 25 көпір толықтай қайта салынуы тиіс. Аталған күре жолдың жөнделуі тек батыс өңір ғана емес, еліміздің оңтүстігі мен шығысындағы облыстардың Ресейге шығуына да маңызды рөлге ие. Себебі Қазақстаннан ағылған жүк тасымалы Ресей порттары арқылы алыс Еуропаға шығуға мүмкіндік алады. Талғат Серікқалиұлы, Талғат Өтеғұлов, Амантай Матенов, Азылхан Уахитов, Атырау 24 кезет. Елімізде медициналық сақтандыру жүйесін енгізу бойынша жол картасы әзірленді. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар брифингінде денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің орынбасары Елжан Біртанов мәлімдеді. Болашақта сақтандырудың бар жоғын жеке сәйкестендіру нөмірін мәліметтер қорына енгізу арқылы анықтауға болады. Биыл медициналық сақтандыру қоры құрылып, келер жылдың 1 қаңтарынан бастап мекемеге қаржы тапсырыла бастайды. Бұл төлемдерден бас тартқан азаматтарға айыппұл салынады. Болжам бойынша 2021 жылы бұл қорға 1,375 миллиард теңге жиналады деп күтілуде. Министрліктің жоспары бойынша бұл қаражатқа жаңа құрал жабдықтар мен дәрі дәрмектері сатып алынбақ. Әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізілгеннен кейін жалпы бүкіл медициналық қызметтер 2-3 пакетке бөлінеді деп айтуға болады. Бірінші пакет ол мемлекет тарапынан тегін медициналық көмектің кепілдік көлемі, жедел жәрдем және иммунизация және әлеуметтік аурулар, туберкулез, психиатрия. Екінші, алғашқы медициналық көмек дейміз, стационарға беріліп отқан медициналық көмек ұлттық медициналық сақтандыру қорының негізінен қаржыландырады. Денсаулығына жауапкершілікпен қарауы мемлекеттің емес әрбір адамның өз міндеті. 100 нақты адам ұлт жоспарының жүзеге асуы бойынша пікірін білдірген ұлттық ғылыми медициналық орталықтың директоры Абай Байгенжин осындай пікірде. Дәрігердің айтуынша, қазіргі жоба әрбір тұрғынның өз денсаулығына тікелей өзі ғана жауапты болған көздейді. Мемлекет бұл ретте халық үшін қаржылай жауапкершілікті мойнына алуға міндетті емес. Әр адам ұқыптылыққа дағдыланып, табысының бір бөлігін денсаулығы үшін жинап жүру керек. Мұндай тәртіп жұмыс берушіні де қамтиды. Әрбір қызметкер үшін салым жасайды, ал үкімет қоғам үшін қажетті заңдарды қабылдап, әлеуметтік жағдайына қарай жік-жікке бөлінбейтіндей, құқығы тапталмайтындай жағдай жасайды. Фонд обязательного медицинского страхования, стартуя 1 января 2017 года. Міндеттендірілген сақтандыру қоры 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енеді. Ол жылдар бойы қорын ұлғайтып отырады. Сондықтан жұмыссыз қарапайым халық үшін де, жұмыс басты адам үшін де және компанияларға да ауыртпашылық алып келмейді. Себебі пайыздық мөлшері төмен. Мемлекет балалар мен студенттерге, үй шаруасындағы аналарға, зейнеткерлерге және мүмкіндігі шектеулі жандарға жауапкершілікті өзіне алады. Әлем жаңалықтарынан, оңтүстік Кореяда әскери ұшақ апатқа ұшырады. Оқыс оқиға елдің шығыс жағалауындағы Андон қаласында болған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша әуе кемесінің ішінде отырған екі ұшқыш дер кезінде катапульта мен секіріп аман қалыпты. Кейін анықталғандай Т-11 маркалы әскери ұшақ жаттығу кезінде құлаған. Оның апатқа ұшырауына моторының істен шығуы түрткі болса керек. Қырғызстанда 2010 жылы сәуірде болған этносаралық қақтығыстар кезінде ұрланған 1600 қару жарақтың 800-і әлі күнге тұрғындардың қолында жүр. Бұл туралы парламенттегі халықаралық істер, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің отырысында ішкі істер министрі айтты. Соңғы кездері сақшылар 5 жыл бұрын қолды болған автоматтарды, мылтық, тапанша мен қол гранатасын іздестіру бойынша бірнеше шаралар өткізген. Ол кезде Талас, Ош және Шу облыстарында митингке шыққандар ішкі істер басқармаларына және әскери бөлімдерге шабуыл жасады. Милиция мен әскери қызметкерлерден Калашников автоматы, Макаров тапаншасы мен гранаталар ұрланған және тартып алынған болатын. Қару өткізгендерге қаржылай сыйақы да ұсынылды, алайда ол қарулардың тек жартысы ғана қайтарылған. Сарапшылардың айтуынша жоғалған қару жарақтар қылмыстық топтар мен экстремистердің қолында болуы мүмкін.
Елімізде қоғамдық саяси жағдай ушығатындай болып жатса, жекелеген топтар осы қаруларды қолдануы мүмкін. Сондықтан бұл өте өзекті мәселе. Менің ойымша күш құрылымдары оны ескеріп осы бағытта жұмыстар жүргізеді. Ирак пен Левант лаңкестік ұйымы Бұхара халықты тағы да дүр сілкіндірді. Қандығол қарақшылары бұл жолы әлеуметтік желіде тұтқындарды дарға асу кезімен төрт адамды қатыгездікпен жер жастандырғанын жариялады. Алайда кімдердің және не үшін өлтірілгені туралы ешқандай ақпарат жоқ. 22 минуттан тұратын бейнероликтің көп бөлігінде әскери әрекеттер мен шабуыл жасауға дайындық жаттығулары көрсетілген. Жақын күндері Зика індетіне қарсы вакцина табылып қалуы мүмкін. Бұл туралы Үндістанның фармацевтикалық компаниясы хабарлады. Мамандардың айтуынша, олар екі бірдей екпемен сәтті жұмыс істепті. Өткен жылы денге індетіне қарсы вакцина дайындау кезінде аурудың Зика безгегімен ұқсастығы анықталған. Оған қоса екі індетті де таратушы маса болып шықты. Енді компания өкілдері табылған ем-шараны келесі айда жануарларға сынап көруді жоспарлап отыр. Егер ол сәтті өтсе, клиникалық сынамаға жіберіледі. Зика безгегіне қарсы жұмысы Үндістаннан бөлек Жапония мен Франция дәрігерлері де қолға ала бастаған. 2015 жылдың жазында екі бірдей вакцина ойлап таптық. Тіпті патенттеуге өтініш те бергенбіз. Енді үкіметтің көмегіне жүгінсек деп отырмыз. Қаржылық көмек қажет емес. Бізге клиникалық сынаманы өткізу шараларын тезірек ұйымдастыруға жәрдем керек. Ақштағы мұнай қорының артқанына қарамастан қара алтын құны біршама қымбаттады. Бүгін Brent маркалы мұнай бағасы 7.9%-ға өсіп, барелі 35 ақш долларына жетті. Ал VTI маркалы қара алтынның барелі 32 доллардан саудалануда. Бұған дейін ақш энергетика министрі елдің ішкі мұнай қоры туралы мәліметтерді жариялаған болатын. Айтуынша, 29 қаңтардан кейінгі бір апта ішінде аталмыш шикізат қоры 7.8 миллион баррельге дейін артқан. Ал сарапшылар оның 4.7 миллион баррельден аспауы мүмкін деп болжаған еді. Өзге де ақпараттар жөнінде. Абайлаңыз алаяқ. Соңғы кездері ғаламтор желісінде еліміздің құқық қорғау органдарының атынан түбі түрлі хабарламалар келіп түсетін болған. Онда азаматтарға порнографиялық контентті көшіріп сақтауына байланысты заңды бұзғандығы ескертіледі екен. Сұрақсы сол, олар бұғатталып тастау үшін 10-15 мың теңге төлеуді талап етеді. Алаяқтар тіпті төлем жүргізілмесе, порнографиялық мазмұнды көшіріп сақтаған үшін іс прокуратураға жолданатындығын жазуда. Дегенмен дүйім жұртты дүрліктірген бұл мәселеге ішкі істер министрлігі біздің еш қатысымыз жоқ деп отыр. Ал осы жайтқа қатысты абайсызда сан соғып қалған азаматтар болса, оларға төлем жасаған түбіртекті алып полицияға шағымдануға кеңес беруде. Себебі интернет алаяқтары сенгіш адамдарды құрығына түсіруді тоқтатар емес. Алматы облысы Үшқоңыр ауылында ешқандай қоспасы жоқ таза алма шырынын шығаратын зауыт іске қосылды. Бұған дейін жылына 2200 тонна көкөніс сақтау қоймасы болған кәсіпорынға былтыр өнім өңдейтін австриялық және голландиялық қондырғылар орнатылған. Қантсыз және консервантсыз мұндай сусынға Франциядан тапсырыс түскен. Жаңа технологияны меңгеру үшін жұмысшылар арнайы дәріс алды. Қазір зауытта 29 адам еңбек етеді. Кәсіпорынға қарасты 100 гектар бау-бақша да бар. Биыл апорт бағдарламасын жаңғыртып, алманың жаңа түрлерін егу жоспарланып отыр. Бұған қоса қысы жазы жұмыс істейтін жылжай салсақ деген ойымыз бар дейді зауыт басшылары. Тағы да жылы жай салып, теплица салып, 3-4 гектарға қызанақтар өсірсек, ол қызанақтан сатып, кейін қызанақтан алдындағы көріп тұрған құрмық қондырғылар қызанақтан да сок шығар алады тікелей қысу арқылы. Қосымса тағы да 10-15 адам жұмыспен қамтамасыз еткендей болар едік.
Гавананың тарихи Марина Хемингуэй порты бүгінде америкалық қайыққа лық толы. Себебі мұнда 2014 жылы АқШ пен Куба арасындағы қатынасы жақсарғаннан бері регата сайысы өткізіледі. Бүгін су үстіндегі сол жарыстың соңғы туры өтпекші. Тартысты сайысқа қатысатын қайықтардың тізімі 63-ке жетсе, теңізшілер саны 500-ге жуықтайды. Өткен аптада басталған регатаға қатысушылардың көпшілігі Кубаға алғаш аяқ басқан. Ал жарысты ұйымдастырушылар болса, болашақта Бостандық аралы америкалық қайықшылар арасында танымал мекенге айналады деген үмітте. Мен АқШ пен Куба арасындағы қарым-қатынастың қайта жақсарғанына қуаныштымын. Байланысты одан әрі жандандыру үшін осындай шаралардың маңызы өте зор. Мемлекеттердің ынтымақтастығын арттырған жарысқа қатысқанымды мақтан тұтамын. Әзірге айтарымыз осы. Келесі сағатта әлем жаңалықтарымен қайта жүздескенше.